әр түрлі жастағы көрермендерге арналған. Армысыз ардақты ағайын, құрметті көрермен қауым, Асыл арна телеарнасында балалық шаққа саяхат бағдарламасы. Бүгін бізбен бірге балалық шаққа саяхат жасайтын танымал режиссер, сценарист Еркін Рақышев мырза. Ассалому алейкум. Уалейкумассалам. Қош келіпсіз. Қалыңыз қалай? Жақсы, жақсы. Балалық шаққа саяхат жасауға дайынсыз ба? Енді дайынбыз. Енді сіз өзіңіз өмірде сондай көңілді адамсыз, әр уақытта жадырап жүресіз. Осындай адамның балалық шағыда керемет болды деп мен ойлаймын. Қазақстанның қай бұрышында, еліміздің қай жерінде дүниеге келдіңіз? Оңтүстік Қазақстан облысы, Түлкібас ауданында, Түлкібас, екінші Түлкібас деген ауыл бар. Сол жерде дүниеге келгенбіз. Біздің ауыл жайлы Шерхан Мұртаза көкеміздің мынандай сөздері бар. Жер жаннаты Түлкібас, сұңқарлар ұшқан жер, тұлпарлар қонған жер деп. Сол өзіміздің ауылмен мақтанамыз. Енді Түлкібаста болғанбыз, керемет табиғатта, керемет адамдарда, сондай қонақ жай. Ауыл үлкен бе? Ауыл енді онша үлкен емес, бірақ біздің ауыл сол аудан орталығынан алыс емес. Үнекен Түлкібас деген станция бар, сол станцияның түбінде ғой. Кішкентай кезіңізде қандай бала болдыңыз? Зерек болдыңыз ба? Әлде мынау творчествоның адамдары, өнердің адамдары кішкене тентектеу болады дейді, жаңа қияли болады дейді. Өзіңіз жайында қандай бала болдым деп ойлайсыз кішкентай кезіңізде? Енді былай ғой, қатты ерекшеленген ештеңеміз жоқ. Сол кәдімгі қарапайым баланың бір болдық қой. Сабақ оқыдық, ойнадық көппен бірге. Ешқандай артық әрекеттерге барған жоқпыз. Мұғалім баласы болғаннан кейін сабақты жақсы оқуға тура келді. Иә. Тура келді дейсіз. Енді әкем математик болғанмен, сол математика мен басыма қонбай кетті осы. Иә. Бірақ енді ілініп салынып төртке оқыдық қой математиканы. Сонда ешқандай ерекшелігім жоқ, көп баланың бірі болдық қой. Жаңа айтып өттіңіз, ойнадық деп. Енді бала болғаннан кейін барып, әрине ол үйге келіп бір сәл жұмыс істегеннен кейін барып, ойынға қарай жүгіргім келіп тұрады. Өзіңіз қай ойында мықты болдыңыз? Енді қандай ойындар болды ауылда? Енді әр жаста әр түрлі ойындар болды ғой енді. Есейе келе футбол ойнадық. Кішкентай күнімізде асық ойнадық. Ләңгі деген бар, оны ойнадық. Қыстың күні хоккей ойнайтынбыз. Хоккей деген аты болмаса жаңағы ол кезде конкимен емес, көшенің бойында. Иә, қолдан жасалған таяқты, имек таяқ жасап алып, соны күлішке жасап, соны әйтеуір жүгіріп ойнайтынбыз ғой. Иә, оңтүстікте мысалы үшін қаймағы бұзылмай қазақтың дәстүрін алып келе жатқан облыстың бірі. Енді сіздің кішкентай кезіңізде сондай жаңа есіңізде ме бір үлкен айт деп жаңа тойдамалақ болып үлкен жаңағы ауызашарлар болып ораза ұстап намаз оқыған азаматтар болды ма ауылдарыңыз? Бізде үлкен кісілердің бәрі деп айтпайын, көбісі намаз оқитын, одан кейін ораза ұстайтын. Әлі білем, кішкентай күнімізде сол біз енді жарамазан айтамыз. Кейбір кезде жарапазан деп айтып жүр ғой елдер. Біз енді жарамазан деп ол кезде айтатынбыз. Сол жарамазан айтып бүкіл ауылды аралап шығатынбыз. 5-10 теңге береді, бір кәмпитін береді, соған мәзбіз әйтеуір. Иә. Сол Наурызды атап өтетін, бірақ бүгінгідей деңгейде емес. Жаңа көшелерін жасап, Наурыз көшесін бір-бірін шақырып, қонаққа шақырып, әйтеуір сол әңгіме дүкен құрып, сондайлар ол біздің кішкентай күнімізде болатын. Ол кейінгі кездері ғой, бұны енді жалпы жұртқа жариялап, үлкен мереке қылып өткізіп жүргені. Одан басқа да жаңағы келін түсіру кезінде жаңағы салт дәстүрдің бәрін сақтайтын ол кезде. Енді мынау пойызбен біз көп жүреміз ғой әртіс болғаннан кейін. Соның пойызбен келе жатқан кезде маған бір Атыраудың кісілері отыр, соны айттым, мына Шымкенттен қазір Шымкентке тоқтаймын, сол жерден бір анама тамақ жеп алайық десем, олар дейді, жоқ, Түлкібас деген станцияға тоқтаймыз, сол жердің айраны мықты дейді, ол жердің алмасы жақсы дейді жаңағы. Оны Ақтөбенің, Атыраудың кісілері біледі де, мысалы пойызбен жүрген. Сонда сұрақтан келіп армандап келе жатыр. Сіз ол жерде өскенсіз. Иә. Соған байланысты өміріңізде бір жағдайлар болды ма? Мысалы енді сіздер енді саудаға жақынсыздар ғой,
саудага жакындыгын баары саудага алып кетпейди ғой, бирок баланы үйрөтүү керек кишкентей кезден өмүргө үйрөтөтүн нерсе. Мына жаңагы вокзалда жүгүрүп жүрөт кишкентей балдар, алмалыңыз балдуздак алыңыз деп жаңагы поездиң ичинде кирип туруп жаңагы алмаска амал жок ана жерде. Сондай кишкентей кезиңде болду мо окуялар? Биз енді ана станциядан алыс эмеспиз, сол кишкентей күнүбүздө сол поездга чыгып алма сататынбыз. Али эсимде, биз енді сол бир 10 жастын ар жак бер жагы ғой, колумузда бир кичкене шилек бар, ону битип эмес алдыбызга сустап алабыз, сүйтөбүз де али кызык берите рубль берите рубль дейбиз, жанагы казакча айтпайбыз, алыңыз бериңиз жок, енді орустар да анау мынау берите рубль берите рубль, сонун әйтеуір сатамыз жанагы алмамызды. Бирөөн сатса кубанып келип экинчи шилегимизди алып барып сүйтүп, негизинен бул алма енді жаз күзгө карай не кылат го, содан әжептеуір акча жыйнап алатынбыз. Сол алма енді көп кой бизде. Сол алмага жайлы алма жайлы бир окуя айтып берейин. Бир күнү тоже кичкентай күнүбүздө коноктор келген осы солтүстүк облустардан. Кудай кудай болады го енді айтып жер жаттар. Содан мен әлі есімде, жаңа кичкентайым, жаңа алманы жерде үйіліп жаткан алманы алам да барып эсекке берем го. Ана көріп қап, соны ата анама барып жаңа орысша айтсақ жалып жасаған ғой. Ана кішкентай балаларыңыз ана жерде жатқан алманы жинап алып есекке беріп жатыр, айтсаңыздар үйтуге болмайды ғой деп үйдегілер айтқан, енді не істейді оны деген, есекке бермегенде босқа шығып кетеді ғой деген ғой. Көрдіңіз бе, алманың көптігі сонша, қайда сыйғызарымыз білмейміз ғой біздің түлкібастың алмалары. Одан кейін ой керемет қой дәмі деген. Енді жаңа балалық шағымызда неше түрлі жағдайлар болады ғой. Біреулер жаңағы айтып жатады, осы сен класстың несінші атаманысың деп. Осы енді баламыз ғой, енді әйтпесе өзі атаман дегенде қазір керек жоқ нәрсе ғой. Бірақ жігіт болғаннан кейін, ер азамат болғаннан кейін біз кішкентай кезімізден жаңа өзімізді өзіміз қиыншылыққа дайындай бастаймыз. Ал енді сіздің өміріңізде сотқарлық кез болды ма? Балалық кезіңізде, кішкентай кезіңізде бір тентектік болды ма? Жаңа айтып кеттім ғой, мұғалім баласы болған соң біз артықшылық жасамайтынбыз. Бірақ бала болған соң онсыз болмайды ғой енді. Біреу тиісіп атса, оған жауап беру керек дегендей жаңағыдай. Осы Шымкент жақ, мынау Жамбыл, Тараз деп жатамыз, сол жақ жайында сол жақтың жігіттерінен сұраған кезде олардың бір өздерінің балалық шақтарында бір хоббилері болған. Сіздің хоббиіңіз болды ма? Мен мақала жазатынмын газетке. Ол 7-8 сыныптарда. Иә. Бір күні сол ол кезде былай ғой, жаңа мақала жазасың, майда шүйда мектепте болған да достармен болған. Одан кейін енді республиканский деңгейде газет қой, 100 мыңдаған ғой тираж ол кезде. Соны пәленбай хат келеді жаңағы нелерден, оқырмандардан. Өзің сияқты қызық енді, біреу мақтайды, біреу анау дейді, біреу танысқым келеді дейді, әйтеуір сөйтіп қызық уже. Содан бір күні неге кіріп кеткенмін ғой, өзімше жазушы болып жаңағыдай танымал болып 3-4 әңгімем шыққаннан кейін, әңгіме емес жаңағы кішкене нелер ғой енді, хабарлар. Соны ауылдың балалары жайлы жазғым келді. Сонымен ана ауылда хоккей ойнап жатқанын жаздым ғой. Осы екі көшенің балалары бір бірімен хоккей ойнап, бұл деген анау балалардың аты енді қызық еді, біз енді кличкасы дейміз ғой, сонымен айтамыз лақабы. Берен деген қап қара бір баламыз бар. Ол екі ойыншыны алдап өтті де қақпашын сан соқтырды. Жаңағы қақпашы Ержан не істерін білмей тұрып қалды деген сияқты. Бәрі енді достарым ғой, олар білмейді жаңағы мен жазған. Сол мақала шығады ғой жаңағы Қазақстан пионеріне. Бәрі көріп ананы, бәрі қуанып жаңағы енді кәдімгі ойнап жүрген хоккей ғой. А оны мен жаңағыдай бір үлкен репортаж құсатып беріп жаңағыдай, ой сөйтіп ауылдың балаларын бір қуантқаным бар. Енді ол сізде азамат осы қазіргідей деңгейге жету үшін соның бәрі сол кішкентай кезінде басталады. Ал енді осындай режиссер болуға, қалыптасуға ауылда, мен жаңа сіз мысалы үшін математиктің баласыз, тікелей ұстаз болуыңыз керек сияқты. Мысалы жаңағы әкеңіздің айтқанын тыңдап, жаңа мұғалімдердің институтын бітіріп, содан кейін жаңа ары қарай мұғалім болып кететін адам сияқтысыз. Мысалы үшін көп сондай ғой, мұғалімнің баласы мұғалім болады, медиктің баласы медик болады деген сияқты. Сіз осы режиссерлікті таңдап басқа жаққа бет бұрдыңыз. Балалық шағыңызда осыған қалыптасуға тікелей
қатынас жасаған азаматтар бар ма? Енді ұстаздар болсын. Мен режиссер боламын деп ешқашан ойламаған. Мен мектепті бітірген кезінің өзінде мен кім болатынымды білмегем. Мен жоғары оқу орнын бітірмегем. Мен жоғары оқу орнына принципиально түспеген мен. Мені жаңа мектепті бітірген кезде кім боласың деген сұрақ туындайды ғой. Жаңа әкешеміз бәріміз жазамыз ғой шығарма. Әркім, әркім өзінің ойларын айтады. Сонда мен де шығарма жазғанда да мен білмеймін кім болатынымды деп жазатынмын жаңағыдай. Ол әрине менің кішкене жаңа бір қырсық мінезім болатын жаңағыдай. Сонда мектепті бітірген кезде қайда оқуға түсіреміз деген жаңа үйде әңгімелер, жаңағы ағаларымыз бар, әпкелеріміз, кім болады деп. Сонда біреу жаңағы мұғалім болады, біреу дәрігер болады, жаңа өзің айтпақ, біреу. Сонда мен қойшы боламын дейтін. Яғни. Сөйтіп өзімше отбор бөлдім деп жүретінмін. Сонда бір күні Зейне деген әпкеміз бар. Бала кезіңізде ғой. Мектепті бітірген кез ғой, бітірейін деп жүрген кез ғой. Бозбала кезіңіз. Бозбала. Сонымен сонда әңгіме болып қалды енді. Кім боласың деп жаңағы. Сонымен айттым, мен қойшы боламын дедім. Сөйтіп ана әпкем айтты, Зейне әпкем. Жоқ, сен қойшы болма деді. Сен сиырші бол одан да деді. Сиыр бар, ақшасы көп оның. Қойшылар ана жаяу жүреді қойдың артында салпандап, ал сиыршы атпен жүреді. Сен де сиырші болсаш одан да деді. Мынау маған тоқпен ұрғандай болды. Мен өзімше жаңағы крутой болып жүрмін ғой жаңағы, бәрін қойшы боламын деп аузын жаптым деп. Сол күннен бастап мен ойлана бастадым мен. Мен шынында кім болуым керек? Сонда ары бері ойландым, сонда да кім болатынын шеше алмай қойдым ғой. Содан кейін жаңағы жоғары оқу орнына түсу керек. Соны мен принципиально түспедім. Себебі мен айтатынмын, мақұл, мен география пәнінің мұғалімі болып мен сол жоғары оқу орнына түстім дейін. Мен географияны жақсы меңгеруім мүмкін. Мен қай жерде қанша жауын жауады, қай жерде жел қанша тұрады, қай жерде қандай температура, бәрін білемін. Бірақ қалған жағын білмеймін ғой одан да. Мен одан да барлық нәрсені аз-аздан білейін. Бір маман жаңағы салаға маманданбай ақ қояйын. Оны уақыт көрсетер дедім. Соны армияға барып келдім. Армияға барып келгеннен кейін мен Москваға кеттім де, кейін уже қалыптаса бастадым ғой. Бірақ балалық шағымда білмеймін енді неге екенін, сол кім болатынымды мен шеше алмай кеткем. Бірінші ұстаз өміріңіздегі ол әкеміз. Бізге жаңағы былай жасама балам бүйтпе, сүйтпе деп. Сол әкеңіз уақыт тауып, енді ұстаздың уақыты жоқ қой. Ол басқа біреудің баласын бағып, соны үйретіп, кешке таман келіп дәптерлейді, тексереді, журналы бар, басқасы бар деген сияқты. Арасында қонағы бар. Бірақ сол әкеңізбен әңгімелесіп отырған кезіңіз есіңізде ме? Балам, бергелі отыр. Мынаны бүйтуге болмайды. Мынаны былай болады. Әйтпесе біздің әке, мысалы, менің әкем отырып әңгімелесетін уақыты болмайды ғой. Өтіп баратып айтып кетеді ғой, сол маған жетеді ғой. Бір көзқараспен, мысалы. Сіздің әкеңіздің қандай мінезі болды? Ол енді әкеміз жеке отырып бір ақыл айтып, мынаны істе, мынаны істеме дейтін болмайды. Біз сол тамақ ішіп отырғанда бар әңгіме де, ақыл да, тәрбие де сол жерде болатын жаңағыдай. Бәріміз бірдей. Бәрі. Иә. Әкеміз енді тәрбиелегенде анандай бол, мынандай бол, үйт, бүйт деген әңгіме бізде болмайтын да үйдің ішінде. Себебі бәрі өмірдің ағысымен жүре беретін. Одан кейін әкеміз ұрыспайтын. Мен енді қазір ұрушы еді деп деген әңгімелер кішкентай күнімізде әкеміз ашуланғанда сабап алушы еді деген әңгімелер бар ғой. Біздің енді әкеміз да шешеміз де айтып отырмын ғой жаңағы ұрыспайтын. Ұру жайлы, қол жұмсау жайлы ондай интеллигент есімізде жоқ. Иә. Сол ұру жайлы қазір есіме бір нәрсе түсіп отыр. Кішкентай күнімде 3 жасымда ма, 4 жасымда ма есімде атам. Еміс-еміс есімде де моншада атаммен түскем. Соны атам үйге жылап келдім жаңа моншадан. Соны нағып жылайсың, атам мені ұрды деймін ғой, сыпырғымен ұрды. Моншада енді не қылған ғой мені кішкене сыпырғы. Сол мен жылап, атам мені сыпырғымен ұрды деп есімде. Қазір енді бір әңгімеден бір әңгіме кетіп қалыватырмыз. Сол монша демекші тағы бір нәрсе есіме түсіп отыр. Сол моншаны бізге бір орыс салып берген еді. Сол орыс, мен онда бір айтып отырмын ғой, кішкентаймын, біз 3 жасар шығармыз. Еміс-еміс есімде. Сонда мен орыспен бартер жасайтынмын. Қандай бартер? Бартер? Мен оған кәдімгі табанан,
табананга май жагып апарып берем, ол маган бөлкөнөнгө кумшегер жагып берет жанагы. Сол экөөбүз айырбастайбыз жанагындай. Сол бөлкөнө кумшегер таңсыкпой жана кичкене балага. Энди айтыңыз жаңа акемиз математика устазы болот дедиңиз, анан совхозда жумуш иштейт дедиңиз. Сол режиссерлик боюңузга дарыган бир кубулуш. Кимнен, кай жагынан келди деп ойлойсуз? Аке жагынан ба, нагашылар жагынан ба? Жана ата-анабыз өмүрдө жок кой, өттү кой, иманды болсун. Сол ата-анабыздын алдындагы парызды орундай алдыңызбы? Энди биринчи суроого жооп берсек, бул режиссерлик кимнен жукту десек, бул энди ана өнөргө бейимдилик деп айтайыкчы энди. Бул энди әрине ата-анамыздың қанымен келеді ғой бұл. Алланың берген бір қасиеті. Одан кейін кейінгі жылдары ол ашылған шығар деп ойлаймын мен енді. Бір былай тіке айтуға болмайды енді. Әкем режиссер еді, содан келді деген сияқты енді. Ол кезде ол айтып отырмын ғой, мен түгіл әкешіміз де ойламаған, бұл баламыз режиссер болады деп жаңағыдай. Екінші сұраққа келсек, әрине ешкімде мен ойлаймын, мен әкешімнің алдындағы парызын өтедім деп айта алмайды. Себебі жаңағы анаңды жеті рет Меккеге апарсаң да парызыңды өтей алмайсың деген сияқты сөздер бар ғой. Бірақ мен ойлаймын, мен енді әкешім өмірден озды ғой. Сол менің әкешімнің өмірде жасаған жақсы амал істері қалды артында. Артында ұрпақтары қалды. Сол менің әке шешем артында қалған балаларының, менің мысалы, осындай дәрежеге жеткенім, менің киноларымды халық сүйіп көретіндігіне өзім көңіліме медет тұтам. Мен әке шешем алдындағы парызымды өтей алмасам да, осыны өзім көңіліме медет тұтам. Дұрыс. Әкеміз өмірден өткеннен кейін, шешеміз өмірден өткеннен кейін біздің қолымыздан келетіні сол кісілер жайында жақсы нәрсе айту, дұға жасау. Жұқсы болсын деп жаңағы ағайынды жинап, осыны ертеңге мысалы жаңағы құрбан айт дейді. Айт кездерінде құрбандық шалып, Алладан сұрау. Құдай қаласа Алла жазса, сіз әке-шешеңізді айтқан кезде тамсанып, көзіңізге жас алып, жүрегіңізде елжіреп айтып жатырсыз, сіздің бала-шағаларыңыз, немерелеріңіз бар. Құдай қаласа, соларда сіз жүзде келіп дүниеден өтеміз, қашан жүреміз дегенде. Сол кезде сіз жайында сөйтіп айтып отырсыз. Үлкен рахмет. Амин. Рахмет сізге.